Енді құрметті ағайын, адам баласы жақсылыққа шақырып жамандықтан қайтару үшін жақсылыққа шақырып жамандықтан қайтарудың бір ерекшелігін білу керек. Білік бірінші мәселе құрметті ағайын, бұл жақсылыққа шақыру бұл пайғамбарлардың амалы, уәзипасы. Алла субханаһу ва тааля пайғамбарларды жіберген уақытта не қылды? Жақсылыққа шақырып жамандықтан қайтару мақсатында, тыю мақсатында жіберді. Ол қалай? Аллаға ғана құл болу, Аллаға ешкімге деген сенім қоспау және де дұрыс өмір сүру. Құрметті ағайын, Алла субханаһу ва тааля Құран-ы Кәрімде былай дейді: Аллаға шақырып әрі ізгі іс жасаған, шын мәнінде мен мұсылмандардамын деген адамның сөзінен кімнің сөзі жақсы болады дейді. Қараңыздар, бірінші мәселе Аллаға дұға етеді, шақырады. Екінші мәселе ізгі амал жасайды. Үшінші мәселе не? Мен мұсылмандардамын деген сөзін әдемі сөз бар ма дейді. Ол сөзден әдемі болатын сөз бар ма? Қараңыздар, жақсылыққа Аллаға шақыру, ізгі амал жасау. Мына кейде жақсылықты айтамыз да, бірақ өзіміз жасамаймыз. Бұл өте ауыр дүние. Кейде айтады ғой, ой мен пәленшені көріп намаз оқиды, жүрісінің бәрі дұрыс емес, одан қайтып намаз оқымай ақ қояйын дейді. Ол дұрыс емес. Ол біреу қажылыққа барып кет, ішіп жатыр қажылықтан келген, тоста тойда тос көтеріп сөйлеп жатыр қажекең деп айтады. Үлгі алмаңыз, шариғатты қараңыз. Алла субханаһу ва тааля Құран-ы Кәрімде былай дейді: Я айюхаллазина аману лима тақулуна ма ла тафъалун, дейді. Қараңыз, иман келтірген момындар, сіздер неге өздеріңіз жасамайтын нәрсені адамдарға жасаңдар деп айтасыңдар, дейді. Аллаһтың құзырында ең жек көрінішті амал дейді, өзі айтып жасамайтын амал дейді. Құрметті ағайын, адам баласы бірдеңе айтып өзі жасамайтын болса, Алланың құзырында ең жек көрінішті нәрсе сол екен. Құрметті ағайын, сол үшін мұсылман адам әрқашан не бойын таза ұстайды, сөйлеген сөзіне әрқашан жауап береді. Сол үшін білейік, бұл жақсылыққа шақыру, құрметті ағайын, бұл мұсылманның сипаты. Екінші мәселе, бұл жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару, бұл момынның сипаты. Құрметті ағайын, бір мәселе, кейде айтамыз ғой, мынау молдаларға болмайды, әлі басқаларға болады деген ұғым келеді да. Молдаларға болмайды, сен молдасың ғой, болмайды ғой саған деп айтады. Жалпы молда немесе имам адам, бұл қызметтегі адам шығар. Мешіттегі михрабта пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саламның мүбәрәк орнында тұратын шығар. Бірақ біліңіз, ол да мұсылман да. Бұл діндегі бір мәселе айтылған уақытта ол молдаға бөлек, басқа халыққа бөлек айтылмайды. Жалпы мұсылман адамға айтылады. Құрметті ағайын, сол үшін жақсылыққа шақырып жамандықтан қайтару бағана аятта тоқтап кеттік қой. Тек қана бұл не? Имамның міндеті емес екен, барша адамның міндеті екен. Құрметті ағайын, сол үшін не деп жатыр? Сіздер адамдар үшін шығарылған үмбеттің ең хайырлысы болдыңыздар, өйткені сіздер жақсылыққа шақырып жамандықтан қайтарасыздар және Аллаға иман келтіресіздер, дейді. Бұл деген дүние тоқталып кететін мәселе, отырып уағыз айт дегенде емес, отырыстардың бәрінде уағыз айтып, уағыз айтады имамдар. Бірақ та бала шағаңыз бар, әйеліңіз бар, туған туысқандарыңыз бар, сыныптастарыңыз бар, біреу жамандыққа кетіп жатса, ей бауырым, мынау ісің дұрыс емес. Егер мына мәселеде сауатың жетпей жатса, мешітке имамдарға бар. Немесе ұлым мына шылым шегу дұрыс емес, ішкерік дұрыс емес, машақалық дұрыс емес, қараңыздар. Немесе біреудің затын рұқсатсыз алып ұрлау дұрыс емес, біреуге мәжбүр жәбір көрсету дұрыс емес. Қараңыздар, жақсылыққа шақыру міндет емес, бұндай жаңағыдай уағыз айту керек емес. Сол қоғамда болып жатқан жаман іс әрекеттер, қоғамға зиян келтіретін іс әрекеттерден тоқтатуға болады ғой. Қараңыздар, сол үшін жақсылыққа шақыру, құрметті ағайын, уағызбен екі бөлек айырып алайық. Жақсылыққа шақыру, құрметті ағайын, бұл бүкіл адамзаттың несі екен, бұл міндет екен. Құрметті ағайын, өйткені бағана сөз басында айтып кеттім, исламда 40 парыздың бірі және бұл момын адамның несі екен. Құрметті ағайын, момын адамның сипаты екен.